Менің отбасым нағыз бітімгершілік пен өнерлілер отбасы. Менің отбасымда барлығымызға ақыл кеңес беруші, дана әрі өнерлі атам бар. Атам ешқандай нотасыз домбырада әндер айтады. Ал әжем болса ауылымыздағы әжелер ансамблінде ән айтқан. Он саусағынан өнер тамған құрақ құрайтын. Қамқор қолдаушым алып туған әкем де жастайынан қолына домбыра ұстап әндер айтатын. Қазірде домбыра гитара аспаптарында әндер айтады. Ал анашым болса ұстаз, анамнан бізге ақындық қасиет дарыса керек. Анам өлеңдер шығарады, сурет салғанды жақсы көреді, ән айтады, шаңғобызда ойнайды. Жана шырым жүрегім, арқа сүйер тірегім бауырларымда, ойларында өнерлері тұнып тұрған жандар, бірі гитара тапса, бірі домбырамен дәу әуелетіп дәстүрлі ән салады. Ал өзім жайында айтатын болсам, мен фортепиано аспабында ойнаймын. Отбасымда барлығы терлік домбыра аспабына жақын болғандықтан, менде шертіп үйрендім. Соңғы уақыттарда Біржанның інілері, Сараның сіңлілері, Жамбыл Жабаевтың құрметіне ұйымдастырған айтыстарға қатысып жүрмін. Аңыз фильм киностудиясы ұйымдастырған кастингтен өтіп, актер шеберлік курстарына қатыстым. Маған өлең жазған, мәнерлеп оқыған, гитарада ойнаған және би билеген қатты ұнайды. Менің отбасымда менен кейін ерген сіңлім бар, ол да сондай өнерге жақын. Өзі домбыра аспабында әлқиса балбырауын сынды күйлерді керемет шертеді. Сіңлімнің бір ерекше қыры суретті сондай жақсы салады. Бұл қыры нағашы атама тартқан, биді де жақсы билейді. Ал кішкентайының болса, өзі көріп жүрген мультфильмдердің әндерін айтады. Тәрбиенің бастауы ыстығыя, біз құрақпыз ата-ана бір дария, ғылым білген ғалымда тағзым етер, отбасы, ошақасы, ол жаныя. Назарларыңызға рахмет.